Елде тәртіпсіздіктердің басталғанына бүгін тура 7 күн. Осы уақытта лаңкестердің қолынан қарапайым қазақстандықтар да, құқық қорғау қызметкерлері де қаза тапты. Олардың нақты саны әлі белгісіз. Тәртіп бойынша жалпыұлттық қаза тұту күні мемлекеттік органдар мен жергілікті әкімдіктердің шекаралық дипломатиялық мекемелердің ғимаратындағы мемлекеттік ту төмен түсірілді. Ойын-сауықтық шаралар мен осы мазмұндағы телебағдарламалар тоқтатылады. Тәуелсіздік алған 1991 жылдан бері Қазақстанда аза тұту күні осымен 11-ші рет жарияланып отыр. Ал бұл қазақстандықтар үшін соңғы 2 жылдағы 4-ші қаралы күн. Біздің тарихымыздағы осы бір қиындықты тез арада еңсеретінімізге ешқандай күмән жоқ. Ең бастысы болашақта мұндай оқиғалардың қайталануына жол бермеу керек дейді Шымкент қалалық мәслихатының депутаты Дария Кожамжарова. Бүгін президент жарлығы менен мынау бүлікшілерге қарсы шыққан, елдің тұрақсыздығына қарсы шыққан адамдарға байланысты. Сол кезеңде лаңкестерге қарсы күресіп, елдің тыныштығын сақтап қалу үшін, бірлігімізді сақтап қалу үшін, мынау көзіміздің қарашығындай болған тәуелсіздігімізді сақтап қалу үшін жалпы халықтық аза тұту күні болып есептелініп отыр. Ол президенттің жарлығы менен аталып өтетін күн. Сондықтан да біз осы кезеңде елімізге қауіп-қатер төнген кезеңде сын сағаттардағы алаңға шығып, өзінің кеудесіменен қорғаған, халықты қорғаған, елді қорғаған, барлық зардап шеккендерге, қайтыс болғандарға шын көңіліменен Ауезов атындағы университеттің атынан көңіл айтамыз. Және солармен бірге біз біргеміз. Еліміздің іргесі сөгілмесін. Болашақта бұндай тарихымыздағы қара күндер болмасын деген ниет айтамыз.